Анара. Кассадан. Мен айтайын ары қарай. Короче, кассадан 24 сағат бойы біз кассадан тамақтанатын боламыз. Қазір Магнумға бара жатырмыз. Кассада не бар? Кассада не бар? Соның бәрін алып аламыз. Завтрак, обед, ужин деп үшке бөліп аламыз. Енді кассада білмеймін не болады, білмеймін қандай ана Орбит, Киндер, M&M's дегендермен тамақтанбасақ болды деп ойлап тұрмын, қорқып тұрмын. Көреген не де болса. Там же есть M&M's. Ну, соны ойлап тұрмын ғой мен де. Өңкей сондай тамақтармен 24 сағат тамақтанбасақ болды әйтеуір ана. Кейбіреулер кассаға тастап кетеміз ғой өзімізде. Бала ана жақтан алады, сосын кассаға тастап кетеміз. Сонда тамақтар болса екен деп тұрмын да, главное, қарны ашпайтын тамақтар болса екен деп тұрмын. Барайық ал, көрейік. Жүретін жер жоқ. Бордюрмен жүріп бара жатырмыз. Магнум бізге жақын. Бір остановка ғой. Соған жаяу барамыз, красопетка екеміз. Үйде отыра алмай 24 сағат кассадан тамақтанам дейді. Қалай болады екен, енді көрейік. Келдік кассаға. Кассаға деппін ғой, Магнумға. Қазір кассаларды аралаймыз. Мына жерден бастайық. Что-то адамдар көп қой. Жаңа өздеріңіз көргенде қараңыздар, адам өте көп. Мына бірінші кассадан бастап көрсетейік, иә, біз кіре салған кезде кассадан бастап касса көрсетеміз. Мына жердің бәрі, короче, сағыз екен. Фатима, мына жерде не аласың? Бір шоколад алайық, иә? Давай. Андағы еке, ой, мына онша емес мына сникерс. Ана қоңыр сникерсті алшы. Ага. Короче, міне біз мына жерден сникерс пен M&M's алдық. Мә, шуду жерде адам көп. Осы екеуін аламыз. Келесі кассаны көрейік. Мінекей, келесі жерде де дәл солай. Біреулердің тастап кеткен заттары жоқ дымда. Бұл жерден не аласың? Шоколад ала бермейікші көп. Міне бір шоколад бар, жетеді екеумізге. Міне мына жерден қара. Ох, міне мороженое, мәкста. Міне мына жерге біреу соқпай кетті. Бірақ мультивитамин тропик дейді. Ішесің бе бұндай сок? Бұндай сок ішпейді, алмаймыз, біреу қойып кетті. Қандай мороженое жейміз? Может, мынандай жейміз? Қайсындай? Міне мына жақта да қара стаканчиктер, міне мына жақта. Бизи дейді, мынандайлар бар екен. Қарасай, Фатима. Мынандай бизи дегендер бар екен. А, зеленый? Я, мынау стаканчик зеленый. Мынандай фисташковый. Фисташковый люблю. Ага. Бір мороженое алдық. M&M's сникерс алдық. Ары қарай көреміз. Мына жерде не бар екен? Я люблю киткат. Міне мен киткат алайыншы осы жерден. Ати, сен фитнесің тұр ана жерде аласың ба? Фитнес деген ше мынандай. Не понравилось мне. А, ұнамай қалды ма? Кеттік онда, бұл жерде де ешнәрсе жоқ. Енді келесі кассаға келеміз. Ей, сен корзина алғанмақсың ғой, қызым. Мына жақтан бастап көрейік қазір. Қазір ұстай тұр, аламын корзина, алып келемін қазір. Мына жерде не жейсің мына жерден? Фрутелла, Киндер, Рафаэлло бар екен. Не жейсің? Сок бар екен. Фатима, қандай сок ішесің? Корзиналар қайда? Ана, не суретке Фатима? Біз міне мына жерден бір не тачка тауып алдық. Корзина алмағанбыз ғой. Сонымен мынаны ала салдық. Давай салаға. Ой, ақырын сосы. Давай, жаңағы кассаға кет. Соктан аламыз енді. Қандай сок ішесің? Қайсы? Зеленый. Спрайт ішемін дейді, мен кола ішемін. Или құр спрайт қана ала салайық па? Екеуміз ішеміз, иә, спрайт? Иә. Екеумізге бір спрайт аламын. Мороженоеміз еріп кетпесе болды ғой. Мына жерде не бар? Мына жерде, Фатима. Чупа-чупс, шоколад. Жүр, мына жаққа кеттік. Ой, андағындай жемей қойғасың алдында. Құры тұрды. Мына жерді көрейік, мына жерді жаңағындай басынан бастап көреміз. Фатима, қарасай. Ролтон. Рамен. Еще Барни. Давай ала ғой Барни. Барни аламын дейді. Маған онда сен Ролтон екеуін алайын ба или біреуін алайын ба? Ол маған ұнайды, алайыншы. Онда екеуін де алайық па? Еще Акендір тауып алды. Ме, Фатима қанша зат алып кетті, ужас. Мынаны қараңыздар, или рамен алмай ақ қояйын ба? Екеуі бірге тұр екен, ала салдым. Басқа не бар? Твикс шоколад алайық па? Қумашы. Чипсы. Мен чипсы жегізбей жүргеніме біраз болғанша, вообще жегізбей жүргем. Әу, чипсы жемейміз деп едік қой? Мәссаған. Чипсы алмаймыз деп негізі келіскенбіз. А, мен мынандай ішемін. Маған ұнайды. Бұл кассаға жатады ғой. Иә, так что осындай аламыз. Кофе ғой. Тарина деген қатты ұнайды маған. Қазір алып алайын. Мінекей Тарина алдым. Артында мынандай шоколады бар. Бұл күшті, маған қатты ұнайтын кофе. Мен әлі ойланып тұрмын, раменді алайын ба, алмайын ба, чипсыды тастап кетейін ба деп тұрмын менде кассаға. Чипсы болмайды. Кім әкеп қойған кассаға адам чипсы қоя ма? Онда раменді алмаймын онда. Или алайын ба? Мама, чипсы. Алмаймын, короче, орнына қайтып қойып қоям. Өз орнына қойдым. Ол осы жететін шығар, Фатима, 24 сағатқа. Қара, мынаны ужинға жеп Ролтонды. Мына жерде завтрак дейтін менде ештеңе жоқ қой. Мам, мынаны первый Жүр кеттік. Жей салайық дейді ғой. Мына жақтағыларды да көрейік, может ауыстыратын бар ма екен. Альбене жоқ. Болды ма, кассадағылар бітті ма? Мына жерде тағы бір чипсы тұр. Фатима, крабпен ауыстырасың ба? Краб пен зеленый лук ауыстырасың ба? Ұнамайды маған. Пастилка ғой. Пастилка ұнамайды. Болды онда. Бүткіл кассаны көрсеттім сіздерге. Кассадан тапқанымыз осы. Негізі завтракқа йогурт болғанда күшті болатын еді. Йогурт жоқ екен. Бар зат осы зат. Қазір сатып аламыз. Әлі очередьте тұрмыз. Очередь бітетін түрі. Фатима іші пісіп кетті. Иә, құрал. Қоя ғой. Болдық. Күтіп отыр очередь. Мінекей 3412 теңгеге шықты. Красопетка өз затын өзі көтеріп келе жатыр. Давай, алдыға түс. Алған заттары қазір үйге барып көрсетеміз сіздерге. Енді бұл жолдан чипсыын жегісі келіп тұр. Чипсы, чипсы деп келе жатыр. Чипсыын ашып берем қазір енді. Мінекей уже ашып алып, тәтем ашып алып жеп кетіп бара жатыр. Жарайды, жүр енді. Пакетін мен көтеріп алдым. Міне. Үйге барып енді 24 сағат жегені қалай болады екен. Ертеңнен бастаймыз. Ертеңнен басталады. Или бәрін бірақ жеп тастайық па? Иә, қазір. Ойбай, бер жүр. Иә, қазір үйге барып тамақтарын бөлеміз. Завтракқа қайсы, обедке қайсы, ужинға қайсы. Короче, тәттілермен тамақтанайық деп тұрмыз ғой 24 сағат, иә? Біз үйге келдік. Ал енді заттарымызды шығарып, жаңа чекті сіздерге көрсеттім ғой, иә? Көрсетпедім ба? 3412 теңгеге алдық та. Міне мынаны, мына Sprite, M&M's, Barney үшеуін таңғы асқа ішеміз. Барни, M&M's, Sprite үшеуін таңғы асқа ішеді Фатима. Одан кейін жаңа чипсыды көрсеттім ғой, жеп келе жатқан. Қазір болды, уже жемейді, челленджде жейді. Бұл обедте жейді. Сникерс, ме, шоколад болып кетті. А Киндер, кофе ішеді и чипсы жейді, короче, обедте. Ал енді ужинға біз, главное, Ролтон табылғанға қуандым мен ше. Ужин кешкі асқа Ролтон, мороженыйымыз уже ерейін деп жатыр. И киткат, осы үшеуін жейді. В принципе, нормально сияқты өз тәтті жегіш қызға. Иә? Нормально. Нормально же? Сперва, сперва надо тихо. Оны бүгін енді болды, қазір ұйықтап тұрғаннан кейін жейміз, иә? Или сәресінде жейміз, сәресінде. Фатима сәресінде бәрібір ұйықтамайды. Екеуміз ауыз бекіткен кезде жейміз соны, окей? Ал ана сокты 24 сағат бойы ішіп жүретін болады. Бүгін сәресінен бастаймыз. Сәресінде осы үшеуін жейміз. Сосын ұйықтап тұрғаннан кейін осыны жейміз. Сосын кешке жатарда осыны жейміз. Келісесіз ба? Иә. Все, келістік. Келістік. Достар, Фатималар үйге келді және де мамаммен түсірудің орнына Фатима менімен түсіргісі кеп, ыңырсып, қырсығып, мынандай болды, короче. Енді қазір мен сіздермен бірге түсіретін боламын. Негізі бұл видео 24 сағат бойы болатын, бірақ біз, короче, давай бәрін жеп тастаймыз. Давай. Только, только, достар, мамама айтпаңыздар, мамам білмейді. Қазір біз мынаның бәрін жейтін боламыз, иә, Фатима? Вообще, Фатималар кәдімгі күшті заттар әкелген ғой, мынандай. Ну, конечно, красоты тамақтыңға классно. Қызық па екен? Иә. Бірақ та сок, бірақ еще спрайт. Спрайт ішіп көрдің ба сен? Ну, уже что-то меняет. Мына жер Ролтон, біз оны уже жасап алдық. Қазір біз жейтін боламыз. Давайте. Бірінші давай Ролтон жейміз. Я хотела это. Чё мне большая тарелка? Екеуі бірдей. Мне большая тарелка. Вот такого, помните, ребята? Я научусь. Фатима, қол бермеш болды. Чуть мне больше, чем у тебя. Мен бәрібір көп жей алмаймын деп ойлаймын, сол үшін мынау Фатима. Эй, я же просто закончу. Ну, кушай все равно. Я заодно. А еще оспорим, если я оспорим, что я за одну минуту, за 2 минуты смогу рот скушать вот этот, который я Давай. Фатима Ролтонды қатты жақсы көретіні көрініп тұр. Ал мен Ролтонның именно мынандай түрін жақсы көрмеймін, мен обычный түрін ұнайды маған. Сорпа. Сорпасымен, наоборот, лучше. Фу. Достар, неге мен негізі бәрін сразу жейін деп жатырмын десеңіздер, менде ораза, және де мен таңертең, түсте және де кеште сразу жей алмаймын. Сол үшін Фатима придется вот так кушать. Короче, Фатима жегенше мен лучше спрайтты аша берейін. Саған да қоямын ғой енді. Андай Фатималар спрайт алыпты. Кассада негізі спрайттар бола ма? А, иә, Магнумда болады, иә. Андай мини холодильник тұрады олардың кассаларында. Возможно, сол. Постой, я уже почти все. Мен спрайтты негізі қатты жақсы көремін. Сен жақсы көресің ба, Фатима? Қатты, қатты. Серьезно? Да. Потому что в магазине жоқ болды спрайт. Сосын мен полюбила спрайтты. Ну, достар, көрдіңіздер ма? Просто магазинде спрайт жоқ болды, и сол үшін магазинде спрайт жоқ болған үшін Фатиманың ең сүйікті согы спрайт. Сол магазинде болмады, сосын болды, сосын мен оны алдым, сосын полюбила. Блин, достар, сразу түсіну керек ондайларды. Үшкірдім, потому что. Болдың ба? Да. Сол, 2 сағат жедің ғой. Енді спрайт, давай вот так вот. Помнишь, что такое? Так, я потом с братом малышка. Ойбай, шөлдепсің ғой, кәдімгідей бір апта су ішпегендей, ораза ұстағандай ішіп отырсың ғой, кәдімгідей. Фатима, успокойся, говорю. Кішкене ақырын ішесіз деген. Болдым. Негізі тауысу керек емес болған, но ладно енді. Давайте, келесі, давай, қандай бізде өте көп шоколад. Эй, мынау шоколад, мынау үлкен шоколад емес, мынау. Ну давай, қайсысын жейсің? А киндер, конечно. А киндер. Давай, аш. Ой, ой. Какая успокойся. Это тебе. Это мне. Все, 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 все. Бүгін ашуының өзі 2 сағат бар ғой. Мә, әлі ашпапты, көрдіңіздер ма? Ашты енді. Давай. Эй. Вот так вот смотри. Больно чуть-чуть. Жемейсің ба? Өзінің ең любимый согы спрайттан кейін что-то плохо стало. Жемейсің ба? Реально? Ё-моё. Келесі тәтті. Конечно, мой любимый еще один. Киткат. Вспомнила. Мен что-то уже жегім келмей жатыр, почему? Потому что ты затошнила, ты, у тебя уже, потому что у тебя болела зубы. Тебе нельзя ногу сладкое вообще кушать. Тісім негізі бір апта бұрын ауырған. Ну и что? И так-то сейчас болит, и так-то. Вот ты будешь. Құрсын, ораза ұстасам не болады екен деймін ау мен. Рахмет. Блин, как ты меня бесишь. Короче, Фатима анау неме өле алғансыңдар, и? Бүкіл шоколад мыналардың. Жоқ, мынау шоколадты и мынау шоколадты емес. Бірақ нормально тамақ алудың орнына анау қарасаңыздар. Давай енді келесі қандай жейміз? Конечно, вот это. Барни келесі. Мне очень сильно, потому что интересно, как ты его разделишь. Ну, ең күшті жерін мен аламын, жаман жерін сен аласың. Дұрыс қой енді. Жоқ, дұрыс емес. Мынау күшті емес. Мынау маған. Ладно, ладно уж. Ну, менде басы бар, Фатимада денесі. Достар, мен больше жей алмаймын. Тише. Негізі, егер біз 3 рет жесек, таңғы ас, түскі ас, кешкі ас деп, одан нормально болатын еді. Бірақ сразу бәрін жесең өлесің. Вообще, бүкіл асқазаным жабысып бүйтіп, Сникерс, Барни, Киндер, M&M's бүкіл бүйтіп жатыр. Короче, бізде Сникерс пен M&M's қана қалды. Мен оны жей алмаймын. Окей, окей. Ладно, не будем кушать, раз так у тебя живот понедушит. Мен қонақта болды. Мама, Айша маған должна была бірақ ол отказалась, так что мен болды мама, сосын Айша, сосын Кася Петька, сосын лайк поставь, колокольчик поставь, лайк поставь, колокольчик.